баланы балигат жасына жетпей туруп периштемен сыйлайды. Ал енді ақыретте бұларды жәннаттың көбелектері дейді. Құранда астағызу билла Алла Тағала Әл-мәлу әл-бануна зинату хаяти дүния. Мал және бала шаға. Бұл дүниенің зейнеті. Әдетте біз зейнет, әшеге деп нені айтамыз? Адам көріктену үшін көрке бұйымды айтамыз. Бағалы заттарды тастады айтамыз. Міне баланы осылай баламалап ап келіп, қандай биіктікке көтеріп тұр. Бірде Хазрет Омар көшеде кетіп баратқан уақытта бір баланы көреді. Балаға қасына келіп, ей балақай, мен үшін Алладан мінәжат етіп сұрашы дейді. Сол уақытта Хазрет Омардың қасындағы сахабалар таң қалса. Уа халиф, мүміндердің әмірі, сіздің өзіңіз тақуадар деп білеміз, құдайшыл адам деп білеміз. Бұл балақайдан бата сұрағаныңыз қалай болады дегенде, бұлардың амал дәптері ашылып, әлі жазылған жоқ. Сондықтан бұлардың мінәжатын Алла тез қабыл алады. Ал біздің дәптеріміз ашылды, амалдарымыз жазылды дейді. Қарасаңыз, баланың дәрежесі осыдан да білінеді. Екінші мысал, пайғамбарымыздың өмірінен. Алланың елшісі өзінің Хасан және Хусейн немерелерімен ойнап жатады. Сол уақытта бәдәуи араб келеді, даланың арабы. Әлгі пайғамбардың балармен ойнап жатқанын, кіші балдар сияқты ойнап жатқанын көріп, таң қалса, бірақ жүзіне қаттылық байқалады. Сол кезде Алланың елшісі қарап, мәбик, не болса аң дейді. Валлахи айнди ашир ауляд. Аллаға қасам етей, менде 10 балам бар. Оның ешбірін сүймеймін, іскемеймін, мен қаталмын дейді. Сол кезде Алланың елшісі, мән ла ярхам, ла юрхам дейді. Кімде кім рахымды болмаса, рахымға бөлінбейді дейді. Бұл да махаббатпен баланың мәртебесін көрсетеді.